Көптен күткен Джулия мюзиклі астаналық көрермен назарына ұсынылды. Әйгілі Астудио тобының тарих мен әндері негізінде жасалған мюзикл елордада 9-21 желтоқсан аралығында қонақтайды. Қала тұрғындарына бұл мүмкіндікті сыйлаған Қазақ Ойл компаниясы. Ал жанды дауысты ашырқалатын әндер, қызықты сюжет, музыкалық шоудан бөлек тыңдармандарды қандай тосын сый күтіп тұр. Сымбат Серік қыза алғашқы қойылымның куәсі болып қайтты. Мюзикл Қазақстан үшін таңсық жанр, көбі оны кинокартина деп білет. Бірақ ол театр сахнасында да қойылып, көрерменді музыка әлеміне елте алады. Отандық мәдениет саласына жаңа тыныс боп кірген Джулия мюзиклі соның айқын көрінісі. Ол алматылықтардың ғана емес, баржа қазақстандықтың іздеп көретін өнер туындысына айналды. Сондықтан оның Астанаға келуі қала тұрғындары мен қонақтары үшін аса қуанышты жаңалық болды. Қызығушылық білдіріп жатыр, жан-жақтан телефон шалып, сұрап жатыр, билет қай жақтан алсақ болады деп. Астаналық көрермендерге біздің осы мюзиклымыз ұнаса, нұр үстіне нұр дейміз. Өткені біз бірінші рет келіп отырмыз елорда, әрине қобалжу бар, кішкене, бірақ дегенмен жақсылап дайындалып, жақсы өнер көрсетуге дайымыз. Джулия Астудио тобының «Улетаю», «Тик-так», «Кот на крыше» сынды әндері негізінде музыка мен махаббат оқиғасын баяндайтын қойылым. Сахна, декорация, костюмдер, ән мен би актерлердің кәсіби шеберлігі көрерменді таңдандырмай қоймайды. Кей әндердің қазақ тілінде шырқалуы әйгілі топтың тыңдармандарына күтпеген тосын сый болды. Бұл мәдени шараның елордаға келуіне Қазақ Ойл компаниясының қосқан үлесі зор. Қазақ Ойл былай қарағанда, бірінші көзбен қарағанда, жанар жағармай сату станциялары және жаңағы біздің осы мюзикл қандай бір-біріне байланысы бар деп. Негізі Қазақ Ойл қазіргі таңда тек қана жанар жағармай сататын станция емес. Қазақ Ойл қазіргі таңда бұл экосистема деп айтуға болады, қозғалыс деп айтуға болады. Корпоративтік секторда жаңадан туындырватқан сондай жаңағы көзқарас, жаңа көзқарас, әлеуметке қол ұшымызды беріп атырмыз, қолдан келгенше спорттық шараларға қолдау көрсетіп атырмыз. Қазақ Ойл енді еліміздің мәдениет, әлеумет, спорт салаларына кеңінен қолдау көрсетуді көздеп отыр. Бұл кез келген отандық бизнес өкілдерінің мақсаты болуы тиіс деп санайды. Болашақта тіпті жас суретшілер мен әртістердің шығармашылығына демеушілік ету жоспарда бар. Ал Джулия Астанада 21 желтоқсанға дейін қонақтайды. Жалпы қойылым 19 рет қойылғалы отыр. Сымбат Серікқызы, Виктор Жигерис, Амирибатов, Атамекен Бизнес.